Қайырлы күн, құрметті оқырмандар! Биыл Қазақстан соңғы жылдардағы ең ірі су тасқынына тап болды. Көктем мезгілінің машақаты Қостанай облысы Арқалық қаласына алыс жақын елді мекендерді де айналып өтпеді. Нақтырақ айтқанда Қызыл Жұлдыз, Сарыторғай ауылдарын жаппай су шайып, тұрғындарды эвакопунктіге орналастыру шаралары жолға қойылды. Қарғын судың құрсауында қалған отбасыларға Ыбырай Алтынсарин атындағы Арқалық педагогикалық институтының ұжымы да еріктілік қызмет атқарып қолдау көрсетті. Мәселен, профессор оқытушылар құрамы мен студенттер аталмыш ауылдарға барып, қар суының қауіпін сейілтуге көмектессе, Жас Орда студенттік бірлестігінің бір топ белсенділері эвакуацияланған бүлдіршіндерге балалық шақ мерекелік бағдарламасын тарту етті. Сондай-ақ, педагогика және психология білім беру бағдарламасы мен әлеуметтік психологиялық қызмет психологтары тұрақты түрде тұрғындарға психологиялық қолдау ұйымдастырды. Тіпті зардап шеккен отбасылар институтқа шақырту алып, арнайы экскурсияға куә болды. Мұнда мұражай аралау, мамандармен жеке кеңесу және тағы басқа процедураларды пайдалану мүмкіндігі берілді. Ел болып жылу жинаған әлеуметтік санитарлық көмекті жеткізу жұмыстарына да оқу ордамыздың студенттері бір кісідей атсалысты. Дәл қазір жағдай тұрақтанды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың үкіметке су тасқынан зардап шеккен тұрғындарды сапалы баспанамен қамтамасыз ету тапсырмасына сәйкес, Арқалық қаласының әкімдігі қолдауымен отбасылар тұрғын үймен қамтамасыз етілуде. Ендеше болған жайттың баршамызды есеңгіреткені рас, десе де аталмыш оқиғадан кейінгі ауылдан қалаға қоныс аударған кейбір тұрғындардың жағдайына Алтынсарин институты өз көзімен куә болып біліп қайтты. Қостанай облысы Арқалық қаласы Қызыл Жұлдыз ауылының тұрғыны боламын. Қазіргі таңда осы су тасқынына байланысты осындай қиын жағдай болғаннан кейін біз осы эвакуациялап аман-есен Арқалық қаласына келіп, аман-есен болашағымыз отбасымызбен осы қалаға жеткізді. Қазіргі таңда осындай өзіміздің баспана шаңырағымызда отырған жайымыз бар. Біздің негізі жанұямызда ата-енем бар, үлкен кісілер, жолдасым бар, үш балам бар. Екі ұлым, бір қызым бар, сосын өзім. Қазір өзім негізгі Қызыл Жұлдыз негізгі орта мектебінде мұғаліммін, сонда білім береміз. Екі оқушым, үш балам да сонда оқыған. Кішкентай қызым балабақшаға барды, екі ұлым мектеп қабырғасында білім алды. Біз қазіргі таңда 5-ші мектепте оқып жатырмыз. Ол мектептің психологтары жұмыс жасап жатыр оқушылармен, ешқандай денсаулықтарында да кінәрат болған жоқ. Көңіл күйлері жақсы, қалыпша. Бұрын біз мысалға ауылда білім алғанда қандай баланың білім деңгейі жақсы болды, көңіл күйі қалай жақсы, денсаулығы да жақсы болған. Қазіргі таңда да ешқандай жалығымыз, ондай шағымдарымыз жоқ оған байланысты. Қазір мен мысалы 5-ші мектепте қызметтен жалғастырып жатырмын, сол мектепте жұмыс істеп жатырмыз оқушыларымызбен. Өзім дайырлық сыныбына беремін. Қазір де қызметімді жалғастырып жатырмын. Жолдасым өзіміздің мал шаруашылығы бар, сонымен айналысады. Балаларым енді осы алдағы оқу жылынан бастап негізгі біз жоспарлап отырмыз 4-ші мектепке барады деген ойымыз бар. Сол мектепке орналастырып береміз, балабақшаға да кезекке тұрғызып орналастырып. Болашақта да алдағы оқу жылында да мені де жұмыспен қамтып осы мектепте қалай жұмыс қызмет атқарды, осы Арқалық қаласында да солай ары қарай қызметімізді жалғастыра береміз. Яғни ауызсу осы мамандығы жоспарларыңызда бар иә? Айтасыз ба, мысалы да қар құрсауында қалған кезде сол төтенше жағдай кезінде сіздер өздеріңізге тиесілі барлық құжаттарды дер кезінде алып үлгердіңіздер ме? Мысалы қандай да бір қазір мында халыққа қызмет көрсету орталығымен бірге кейбір документтеріңіз құжаттарыңызды қайта қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр ма? Жоқ, жаңағы ең бастысы біз жаңағы су келіп жатыр дайындалыңыздар дегенде ең бірінші біз алған затымыз үйде тек қана төлқұжаттар, үйдің документі, соларды ғана алып өзіміз жаңағы кішкентайларымызды алып шығып кетті. Қалған заттарымыз ол күйінде алып ешқандай жаңағы неге бөлімдерге барып ондай документ восстановление етілген жоқ, барлығы сол қалпында қалды. Аман сау болыңыз, алып шықтық. Түсінікті. Енді қиын жағдай болған кезде сіздерді уақытша эвакопунктіге орналастырды. Сіздер бірнеше уақыт, бірнеше күн сонда болдыңыздар. Менің естуімше балаларды кейбір лагерлерге алып барды. Сіздің балаларыңыз сондай лагерлерге қатысты ма? Және эвакопунктіге орналасқан кезде сіздерге қала әкімдігінен, жоғарғы оқу орындарынан, мәселен, қандай психологиялық, моральдық, материалдық көмектер болды? Иә, бізде мысалы ең басына келген күннен бастап бізде үш мезгіл тамақпен қамтамасыз етілді. Таңертең таңғы ас, түскі ас, кешкі ас.
одан кейін балалардың жаңа көңіл күйіне байланысты институттың жаңағы шәкірттері келіп балаларға көңілді қонжықтар жаңағы әртүрлі сондай мен көңіл күй мына қала бойынша жатақханада жатты ғой балалар сол жерге барып астыңғы бірінші этажында балалармен ойын ойнатты жаңа тәттілер сыйлықтар сыйлады кішкене балалардың көңілдерін көтерейік жаңағыдай қанша дегенмен жаңағы қиын жағдайда қалып өздері көздерін көріп отқаннан кейін балаларға стресс болып қалып қалмасын деген сондаймен студент шәкірттерге рахметімді айтамыз. Одан кейін мысалға біз институттың мұражайына шақырды оқушыларымыз қандай керемет әсерде қалды мә маңызы күшті екен қандай әдемі экспонаттарды көрсетті. Одан кейін жаңа психологиялық қолдау орталығы сол жерде балалар бір жарым сағаттай ойнады асыр салып ауылда қалай естер шығып ойнап оның ішіне де психологтармен кездесіп ата-аналар өз ойларын білдірді көңіл күйлерімен жаңағы сондай өте жақсы әсерлі көңіл күйде болдық айтып келмейді ғой енді батқанша дегенмен бәрі алланың қолындағы нәрсе ғой енді осындай жағдай болған екен ешкімді кінәламайды ол табиғи апат сондықтан да тек қана алға қарай өрбіп өсіп өне беру керек тек қана сол ғана енді алдағы уақытта міне осындай төтенше жағдай болғанда бізге барлық көмектесіп жатқан әрбір түпкір-түпкір ауылдардан қалалардан келіп көмек беріп жатқан кісілерге көп-көп рахметімізді айтамыз алып жатырмыз азық-түлік болса да төсектер болса да мысалға кілемдер қаншама заттар келіп жатыр оны мысалға қазір біз пайдаланып жатырмыз көп-көп рахмет барлықтарыңызға осындай не деймін бастарыңызға қиыншылық түспесін деймін барлығы жақсы болсын тек қана алдыға қарай өсе берейік өне берейік өрлей берейік осылай кішкентай балапандарымыз қашанда аман болсын еліміз тыныш жұртымыз аман болсын тек қана жақсылық күндер болсын. Мен есімім Мұражанова Айжан Қонысбайқызы болады. Көп балалы анамын. 4 балам бар. Өзім осы Қызыл Жұлдыз ауылында мәдени ұйымдастырушы болып жұмыс жасадым. Енді сол қазіргі таңда мәдениет сарайында өзім жұмысымды атқарып жатқан жайым бар. Сол осы қала әкімдігіне көптен көп рахметімді айтам. Осылай бізге үй алып беріп жатыр. Өзім таңдап алдым осы үйді 3 бөлмелі. Сол балаларым осы 5-ші мектепте оқып жатыр. Енді болашақта осы 6-ші мектепке орналастырам деп отырмын. Осы арқалықтың барлық азаматшаларына көптен көп рахметімді айтамын. Барлық жағынан көмек көрсетіп жатыр. Үлкен ұлым 4-ші сыныпта оқиды. Өзі математикаға жақын. Апайы да мақтап отырады. Енді осы бір жағынан өзі ауылда мектепте оқып жүргенде өзі айтатын бокске қатысқым келеді мама деп. Болашақта осы 2 баламды беремін деп отырмын. 2-ші ұлым 1 оқиды. Қала күшті ұнайды дейді. Енді осы ауладағы балалармен де танысып тіл табысып жатыр деп ойлаймын. Жақсы, 2-ші балаңыздан сұрап көрейік есімің кім? Аян. Аян? Аян, сен қай сыныпта оқисың? 1-ші сынып. 1-ші сыныпта оқисың. Саған қала ұнады ма? Иә. Мына жаңа үйге орналасқандарыңызға қанша уақыт болды? Біз орналасқанымызға 2 аптадай болды. 2 аптадай болды. Бізде енді жаңа қала әкімдігі үй қараңыздар деп айтқан күннен бастап өз басым осы таңдаған үйім 3-ші үйім. Өзіме ұнады осы үй. Жаңа 12 миллионға алдық. Жиһаздармен, барлық жиһаздармен 12 миллионның ішіне кірді. Сол осы барлық жиһаздармен алдым. Маған жайлы, бәрі жан-жағында бәрі де орналасқан. Абылғазиева Мәдина Серікқызы, 5 баланың анасы боламын, Қызыл Жұлдыз ауылының тұрғынымын, сол жаққа дипломмен ауылға деп жұмыс бабымен барғанмын. Жолдасы мектепте от жағушы жұмыс істеді, мен мектепте мұғалім болып жұмыс жасағанмын. Сол ауылда 2 жылдан астам уақыт тұрғанбыз, кішкентайымды сол жақта босандым, осы 5-ші баламды өзім сол жақтан үй сатып алдық. Осы март айында қардың көп түсуіне байланысты бізде су тасқыны болды, содан біз зардап шегушіміз. Сол жақтан бізді осы әкімшіліктің көмегімен эвакуацияланып әкеліп, политехникалық общежитияда орналастырды. Сол жерде болдық. Одан кейін осы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың заң шығаруымен барлығын баспанамен қамту
деген заң шығарып, осы үйді таңдап алдық, өзіміз келіп, қарап, өзімізге ұнады. Бұл үш бөлмелі әдемі үй, осы үйдің иесі барлық заттарымен қалдырып кетті бізге. Осылай су тасқынан зардап шегушілер менің көмегім болсын деп, ішінде ешқандай затын алған жоқ, бізге осылай затымен тастап кетіп отыр балашағымызға. Сіздердің педагогикалық институттан Айбек Қалиев ағамыз бастаған бір топ еріктілері бар, студенттер бар, өздері студент болса да келіп, азық-түлікпен, гигиеналық заттармен барлығымен қамтамасыз етті. Психологиялық тұрғыдан бізді өзі педагогикалық институтқа экскурсияға қонаққа шақырып, сол жерде бірнеше сағат болды өзі. Сол күні балалар рухани демалды, рухани азық алдық десек те болады, ол жерге барып, балаларымыз демалып қайтты, қуанып, тағы да барайық, сол жер керемет екен деп, видеоға түсіріп, сол жерді қызықтап қайтты. Болашақта сол жерге оқуға тапсыратын жан, үлкен балалар да барды ғой, көрді, әртүрлі жерлерді, сосын қарсы алғанда да өте жақсы қарсы алды ғой, жылы жүзбен барлығы қарсы алған, ол уже балаларға үлкен не болды, плюс болды. Үлкендердің өзі бізге де психологтың жұмыс жасап, бізбен сөйлесіп, әрбір сөзімізді тыңдап, сұрақтарымызға қойған жауап беріп, сол жерде демалдық. Білім бөлімі басшысының ұйымдастыруымен бұлар лагерге демалып келді ғой 20 күнге оқушыларымыз. Бастауыш сынып 3 пен 4 сынып Алматы қаласына, 5 пен 9 сынып Павлодар қаласына Екібастұзға барып демалып келді. Адаптация жақсы, балаларда тез үйренісіп кетті. Енді жоғарғы сыныптарға кішкене қиындау болады ғой бәрібір де. Ауылды сағынады. Кішкентай балалар тез үйренісіп кетті, бұлай жақсы. Мен мектепте мұғалім, пока 5-ші мектептеміз, иә. Орналастырып жатыр. Жұмыссыз қалмайсыздар деді, жұмыс тауып береміз деп уәде берді. Мен кішкентайымда мысалы, неге үйдің жанында балдырған бала бақшасы бар екен, соған орналастырғым деп отыр. Ал 4 балам өзімнің балаларым неге 6-шы мектепке. Енді артықшылықтар, балалар қалаға келді, кружоктар бар ғой әртүрлі. Ауылда да болды бізде кружоктар, домбыра үйірмесі, шахмат деген сияқты. Енді мына жақта балалар бокске барайық дейді, тағы да қатысқылар келеді әртүрлі, каратэ дейді, спорттық үйірмелер бар ғой неше түрлі. Мына жерде орталық бар екен, айтпас, соған барғылар келіп отыр балалар. Қазір жігер стадионына барып, сол жерде футбол ойнап жүр бір бірімен. Ауылдың балалары бір бірінен ажыраған жоқ, өздерін тауып алады, келеді бір бірімен көрсетеді деген сияқты ғой. Мен енді барлық осы барша Қазақстан азаматтарына деп айтсақ артық етпес, өйткені бізге оңтүстік жақтан көмектесті, Қостанай облысынан, Астана қаласынан қаншама көмектер келіп жатыр. Есі Арқалық қаласының еріктілер штабы, мысалы блогерлар, Қанат Әлімбаев, Динара Ғалымжан бастаған бір топ блогерларымыз бар. Одан кейін осы пединституттан, акиматтан, білім бөлімінен көмектесіп жатыр. Барлығына біз сансыз алғыс айтамыз. Әрқашанда аспандары ашық болсын, отбасыларында тек қана қуаныш, той, бақыт болсын, осы кісілердің дендері сау болсын, ауырмасын, сырқамасын, бала шағасының қызығын көрсін, мұқтаж жандарға көмектесіп жатыр. Солар ол кісілерге Алладан мың еселеп, жүз еселеп қайтсын деп тілейміз. Сен мектепте қай пәнді жақсы көресің? Әдебиет оқу. Әдебиетті оқу жақсы көресің ба? Математиканы ше? Математика орташа. Орташа, иә. А нешемен оқисың сен? 4-5.